Германия мен ақыш бірігіп жасаған Pfizer екпесі Қазақстанға 1-2 айдан кейін жеткізілу тиіс. Аталған вакцина 12 жастан асқан жас өспірімдерге салынат деп еді Алексей Цой. Алайда екпе шығарушы компания Pfizer 5 пен 11 жас аралығындағы балалар үшін тиімді деген зерттеуін жариялады. Енді біздің жауапты ведомство қандай шешім қабылдамақ? Коронавирусқа қарсы қайта вакцинациялау қашан басталады? Сан сауалға жауапты студиямен тікелей байланыста тұрған әріптесім Маржан Жұмабай іздеп көрді. Маржан, бүгінгі үкіметтің баспасөз орталығындағы жиынға журналистер қатысты ма, әлде тағы онлайн өтті ме? Әсел, ел той-тойлап, неше түрлі конференциялар ұйымдастырып жатқанда, біз журналистер мемлекеттік мекемелер өткізген бірде-бір жиынға қатыса алмай жүрміз. Үкімет пен мәжіліс отырысы әлі де жабық есік форматында. Министрлер осындай үлгідегі жиындарға үйреніп алған сияқты. Неге журналистер тек компьютерге телміріп, шенеуніктерді онлайн көру керек? Что касается допуска журналистов Журналистерді мемлекеттік мекемелерге жіберуге қатысты айтар болсақ, бүгінде журналистер мен қазақстандықтар үшін ақпаратқа қол жеткізуге шектеу жоқ екенін айтқым келеді. Тілшілердің жиындарға жеке қатыспауы цензура немесе ақпаратқа қол жеткізуге кедергі емес. Үкіметте, парламентте жүргізіліп жатқан барлық іс-шаралар бақта жарияланады, онлайн режимде трансляцияланады. Тоғжанов Мұрза, сұрақтарыңды жазбаша не онлайн жіберіңдер, онда тұрған не бар дегенде қылды. Мүмкін журналистер арасында коронавирус басқаша тарайтын шығар олардың түсінігінше. Мейлі, енді Pfizer-дің жырына көшсем. Компания 4,5 мың балада 90-нан астам клиникалық сынақ өткізген. Нәтижесінде 5 пен 11 жас аралығындағы балаларда да коронавирусқа қарсы антиденелер деңгейі жас өспірімдердегідей жоғары болған. Ал кері әсерлері вакцинация орнының ауырсынуы мен қызу көтерілуінде екен. Осы орайда денсаулық сақтау министріне вакцина уақытылы жеткізілсе, ол кімдерге бірінші салынады деген сұрақ қойылды. Поставка вакцины Pfizer планируется в четвертом квартале. Pfizer вакцинасын осы жылдың 4-90-ында жеткізу жоспарланып отыр. Қазіргі таңда біздің елге берілген вакцинаның нұсқаулығы мен тіркеу құжаттарында екпені балаларға 12 жастан асқан жас өспірімдерге салуға болатыны көрсетілген. Иммундалатын балалардың жасының өзгеруіне қатысты айтарым, клиникалық сынақтар өткізілген елдерден ресми ұсыныс алғанда біз де сол аралықтағы бүлдіршіндерге салуымыз мүмкін, тек ата-аналарының келісімімен. Pfizer-дің жағдайында шетелдік тәжірибені күтсек, коронавирусқа қарсы қайта вакцинациялауға қатысты дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымынан ақпарат күтіп отырмыз, деді Алексей Цой. Министрдің сөзінше, ревакцинациялау бойынша әлі нақты критерий жоқ, бірақ елдегі медициналық нысандар да екпе пункттер де толық дайын деп отыр. Әсел, мендегі ақпарат осы. Рахмет, Маржан. Еске сала кетейін, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Маржан Жұмабай.